Армысыздар, хабар 24 арнасының эфирінде жаңалықтар студияда Әнуарбек Жәлел және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Иран мен Ирак шекарасының маңында 7,6 балдық жойқын жер сілкінісі болып, Иран аумағында қаза тапқандардың саны 200-ге жетті. Тағы 1,500-нан астам тұрғын жараланған. 70 мыңға жуық адам баспанасыз қалды. Ал Иракта 2 адам көз жұмып, 100-ге жуық кісі жапа шеккен. Зілзала ошағы Иранның Сарпол-Эзахаб қаласынан солтүстікке қарай 32 шақырымда жерде тіркелген. Кей деректерге қарағанда сілкініс болған жерде дүмпудің күші 9-10 балға жеткен. Табиғат апатынан Иран елінің батысындағы Кераманшах пен Илам өңірі қатты зардап шекті. Сонымен қатар Ирак жерінде үйлер мен ғимараттар қираған. Апат аймағында іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Жапа шеккендерге азық-түлік, жылы көрпе таратылып, дәрігерлік көмек көрсетілуде. Мен үйде болған едім, бір кезде жердің дірілінен үстел үстіндегі көзілдіргім жерге құлап түсті. Не болған түсінбей қалдым. Содан дереу жан ұямызбен жүгіріп сыртқа шықтық. Екі елдің шекарасындағы жер сілкінісінің күшті болғаны соншалық, ол Біріккен Араб елдерінде, Кувейтте, Йеменде, Сауд Арабиясында, Израильде сезілген. Бұл елдерде қанша адамның жапа шеккені әлі белгісіз. Ал апат аймағында тағы да 10-нан астам кішігірім дүмпу болды. Сирияда Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының содырлары Дейр-эз-Зор аймағындағы Абу Кемаль қаласын басып алды. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, үкімет әскері қазір Хезболла тобының еріктілерімен бірігіп, шаһарды қайтарып алуға күш салып жатыр. Қала шетінде кескілескен ұрыс жүруде. Айта кетейік, осыдан бірер күн бұрын Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу Сириядағы лаңкестердің соңғы бекінісі Абу Кемаль қаласын бақылауына алғанын мәлімдеген. Азат ету операциясы ресейлік ұшақтардың әуеден қолдау көрсетуімен жүзеге асырылды. Алайда бастапқыда шаһардан қашқан содырлар қайта шабуылға шығып, оны тартып алған. Бұл мәліметті Сирия әскерлері де растады. Словенияда өткен президенттік сайлауда қазіргі ел басшысы Борут Пахор жеңіске жетті. Сайлау комиссиясының мәлімдеуінше Пахор 53% дауыс жинаған. Оның қарсыласы Камни қаласының мэрі Мариан Шарец азаматтардың 47% дауысына ие болды. Саяси додаға қатысушылардың саны 42% құрады. Сарапшылардың айтуынша, бұл Словения 1991 жылы тәуелсіздігін алғаннан бергі ең төменгі көрсеткіш. Ал жеңіске жеткен Пахор өзін қолдаған үшін жақтастарына алғысын білдірді. Айта кетейік, Словенияда президент сайлауының бірінші кезеңі 22 қазанда өткен болатын. Ол кезде додаға қатысқан 9 үміткердің бірде-біреуі межелі 50% дауысты жинай алмай, кейін науқанның екінші кезеңі өтті. Біз әлемдегі тұрақты әрі жоғар беделге ие елдердің біріміз. Бұл жолы сайлаушылар Нидерланд пен Германия халқы сияқты қазіргі басшыларына қайтадан қолдау білдірді. Азаматтар менің халықаралық істердегі мол тәжірибеммен ел үшін атқарған еңбектерімді оң бағалап, мемлекетті басқаруды тағы да сеніп тапсырды. Қытай мен арадағы Алтынкөл кеден бекетінде Қырғыз Республикасына бағыт алған кезекті контрабандалық тауарлар анықталды. Шекарадағы транзиттік заттарды рәсімдеу кезінде Бішкек қаласындағы Гранд Экспресс кәсіпорнына тиесілі контейнерден кедендік декларациядан өтпеген түрлі сипаттағы тұрмыстық заттар мен термостар шықты. Құжаты жоқ тауардың жалпы саны 85, ал салмағы 1390 келіге тартады. Кеден қызметкерлерінің есептеуі бойынша заңсыз тауарлардың құны 534 мың теңге болады. Қазіргі уақытта аталған заңсыздыққа қатысты Алматы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінде әкімшілік іс қозғалды. Алматыда арнайы операция өтіп, оның барысында қылмыстық құқық бұзушылық жасады деген күдікпен 2 адам тұтқындалды деп хабарлайды қалалық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. 12 қараша күні түнгі 11-дің шамасында оңтүстік Қазақстан облысының 2 тумасы ұсталды. Бірі 1994, ал екіншісі 1969 жылы дүниеге келген. Көліктерін тінту кезінде қару-жарақ пен оның оқтары табылған. Мамандар темір тұлпар ішінде бронежилет пен аңшы пышағы болған мәлімдеді. Қазір күдіктілердің қаруды не үшін алып жүргені әрі қандай да бір қылмыстарға қатысы бар жоқтығы тексеріліп жатыр. Азаматтардың құқықтарын қорғау қылмыстық жүйені дамытудағы жаңа кезеңнің басты міндеттерінің бірі. Қазіргі таңда парламентте құқық қорғау қызметінің негізін жаңғырту жөніндегі заң жобасы қаралып жатыр. Оған 58 түзету енгізілді.
Мысалға, азаматтарды уақытша қамау уақыты 78 сағаттан 48 сағатқа дейін қысқартылды. Сондай-ақ, кәмелет жасына толмаған балалар үшін оны 24 сағатқа дейін азайту туралы тармақ енгізілді. Адвокаттардың өтінішін беру және дәлелдемелер жинау өкілеттігі кеңейтіледі. Сондай-ақ, заңсыз істер мен аса ауыр емес қылмыстар үшін жаңа өндірісті енгізу жоспарлануда. Шөтинскіде өткен халықаралық конференция қатысушылары саладағы соңғы өзгерістер туралы да айтып берді. Цифрлы әрине бұл заң жобасында қаралыстып отыр. Бұл өте қазіргі заманның талабына сай керек өзгерістер. Өйткені цифровизация болғанда біз қазір оны қылмыстық процесті электронды түрде жүргізуге бағытталып отырмыз. Ол дегеніміз айқын, ашық, адамдардың құқығын қорғауға бір жақсы оңық қалым береді. Өйткені бәрі айқын, ашық, ол жерде жаңа фальсификация дейміз, өзгерту, басқаша жаңағы документтерді қылмыстық істен алып тастау ондай шараларды мүмкін жоққа шығарады. Және ол уақыт үнемдейді. Ол шығынды өмдейді, ол тезара осы адамдардың жаңағы процеске қатысуын азайтады. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша 1 ақш долларының орташа бағамы 332 теңге 95 тиын, сауда-саттық көлемі 14 миллион ақш долларынан асты. Жалғастырамыз. Тараз қаласында 350-ден астам шетелдік және отандық маманның қатысуымен халықаралық туристік форум өтіп жатыр. Бұл Қазақстанның туризм саласындағы компанияларына Еуропа, Қытай, Түркия, Орталық Азия және өзге де елдердегі әріптестермен пікір алмасып, тәжірибесімен танысуға мүмкіндік береді. Қазір осы жиыннан сол өңірдегі тілшіміз Нұржан Мергенбай тікелей байланысқа шыққалы тұр. Нұржан, қайырлы күн. Жалпы бүгінгі шара Қазақстанның туризм саласына қандай үлес қосады? Сарапшылар не дейді? Қайырлы күн, Әнуарбек. Форумның басты мақсаты елімізге келетін туристер санын арттыру. Ол үшін Қазақстандағы тарихи мәдени нысандардың жарнамасын жақсарту керек деп санайды шетелдік меймандар. Өткен демалыс күндері Жамбыл өңірінің туристік жерлерін арнайы аралаған қонақтар аймақтың бұл саладағы әлеуеті жақсы деген баға берді. Тек ақпараттық насихатқа көбірек көңіл бөлсе болғаны. Екіншіден, қызмет көрсету орындарын көп деп ашу қажет. Бұл ретте әсіресе тамақтану бекеттерінде жергілікті өнімдерге басымдық берілуі тиіс. Форум аясында сондай-ақ тұрақты туризмді дамыту үшін Қазақстанның мәдени және табиғи мұраларының жағдайы, экологиялық туризм, аймақтарды халықаралық нарықта позициялау мәселелері де сөз болды. Петроглифах, каньонах вчера слышали. Қазақстанның табиғаты тамаша, сондықтан экотуризм сіздерді жақсы дамиды деп санаймын. Табиғи қорықтар, көлдер мен шатқалдарда көретін нәрсе көп. Әсіресе петроглифтер, бұрынғы заманның хабардар ететін мекендер баршылық. Сондықтан Қазақстанда туризм саласының болашағы зор деп есептеймін. Басқосуда Ұлы Жібек жол бойындағы туризмді дамытуға ерекше көңіл бөлінді. Қатысушылардың пайымынша бұл бағытта қазақ елінде тарихи нысандар жетерлік. Солардың бірі осы Тараз қаласы, сондықтан шараның Жамбыл жерінде өтуі де сондықтан. Ал форум аясында бірқатар шетелдік компания мен ұйымдар және еліміздің мекемелер арасында меморандумдарға қол қойылды. Келісімдерге сәйкес қос тарап өзара ынтымақтастықты бекіте түспекші. Сондай-ақ бірнеше мемлекеттің елшілерімен де кездесулер болып өтті. Онда туроператорларға жағдай жасау және өзара қарым-қатынасты нығайту мәселелері сөз болды. Форум жұмысы ертең аяқталады. Түсауы түрлі мастер-класстар, кездесулер мен талқылаулар өтеді деп жоспарланған. Әзірге айтар осы, форум жұмысы жалғасып жатыр. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, Тараз қаласынан тікелей байланысты әріптесім Нұржан Мергенбай болған еді. Біз жалғастырамыз. Қарағандыда кеншілерге арналған алғашқы оқу орталығы ашылды. Мұнда аймақтағы көмір кәсіпорындарының кеншілері біліктіліктерін арттыратын болады. Сондай-ақ, орталықта жер асты жұмысшысы мамандығын алуға да мүмкіндік бар. Айта кетейік, бүгінде облыстағы 8 шахтаға 500-ге жуық үңгіші қажет екен.
Қарағанды шахталарындағы басты ереже метан концентрациясын бақылау. Олардың көпшілігінде жарылыс қаупы бар. Лава атмосферасындағы жағдайдың қалай жүзеге асатынын аэрогазды мамандандырылған бақылау зертханасы арқылы білуге болады. Онда тау, электротехникалық, оқыту және компьютерлік кабинеттер бар. Мен өзімнің біліктілігімді арттырғым келеді. Жерасты электрослесарь мамандығы бойынша білім алып жатырмын. Жалақым да өседі. Көбірек шахта мен оның қауіпсіздігі жайлы білгім келеді. Орталықта жылына 20 мың кеншіні оқыту жоспарланып отыр. Бұнда жерасты жұмыс тәжірибесі жоқ оқу мамандарының түлектері тек бір мамандықты игере алады. Мы запустим группу. Біз қазір шахтада еңбек етіп жүрген кеншілерді де оқытамыз. Бірінші мамандықтары болғандықтан олар да білім ала алады. Ал қалған мамандықтарды тек бір жылдық жерасты жұмысының тәжірибесімен ғана алуға болады. Орталықта үңгіші, машинист пен тау жұмысшысы сынды мамандықтар бар. Оқу мерзімі бір айдан алты айға дейін жалғасады. Ал тәжірибелік сабақтар өңірдегі шахталарда өтеді. Ал тиісті куәлік алу үшін міндетті түрде емтихан тапсырылады. Айнұр Абдиева, Сайлау Елкіпасетасайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24. Бүгін елордада Астана клубының үшінші отырысы өтеді. Ауқымды жиында қандай мәселелер қаралатын дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Абдрахманқызынан сұрап білейік. Қайырлы күн, Назерке. Жалпы форумға қанша адам қатысып жатыр? Биылғы форум несімен ерекшеленбек? Январбек, пікірталас алаңында әлемнің 29 мемлекетінен 60-тан аса саясаткер мен бұрынғы мемлекет басшылары, дипломаттар мен беделді сарапшылар бас қосты. Жиын қазір жабық есік жағдайында өтіп жатыр, ал 2 сағаттан соң бас қосуға елбасы қатысады деп жоспарланған. Биылғы жылы жиын үлкен Еуразия 2027 конфронтация және серіктестік мәселесіне арналған. Мұндай тақырыптың таңдалынып алынуы бекер емес. Бүгін алдағы 10 жылдықта еуразиялық кеңістікті қалыптастыратын геосаяси, аймақтық, экономикалық және технологиялық трендтер сөз болады. Яғни аузы дуалы сарапшылармен тіс қаққан саясаткерлер еуразияға ықпал етіп жатқан басты түйткілдердің шешімін бірлесіп іздейді. Ал бүкпесіз ой ашық пікір алаңына айналған Астана клубының отырысы осымен үш жыл қатарынан өтіп отыр. Бұған дейінгі бас қосуларда еуразияның геоэкономикасы, еуразия кеңістігіндегі өзгерістер мен сын тегеуріндер мәселесі талқыланды. Бастысы, бұл алаң күрмеуі күрделі түйткілдердің тек айтылып қана қоймай, іс жүзінде іске асуына септігін тигізіп келеді. Сондықтан болар, жыл сайын тығыз жұмыс кестесіне қарамастан менмін деген саяси элита өкілдері Астанаға келіп, тұшымды ойларын ортаға салады. Клуб отырысы Чатхам Хаус ережесі бойынша өткізіледі, яғни мұнда көтерілген өзекті идеялардың авторлары белгісіз күйінде қалады. Бұл жиын қатысушыларының әлемді толғандырған жайттар бойынша ашық пікір алмасуына қолайлы. Алдағы қандай мәселелер қаралатынын жиын барысы жөнінде құрметті көрермендер алдағы жаңалықтар топтамасына толыққанды айта жатамыз. Сондықтан басты ақпараттық арна қосылу болсын. Әнуарбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей байланыста әріптесім Назерке Абдрахманқызы болатын. Ақ күрішпен аты шыққан Қызылорда өңірінде ауыл шаруашылығы саласын әртараптандыруға басымдық беріліп отыр. Жыл сайын сыр маржанынан рекорд жаңартатын аймақ суды аз қажет ететін майлы дақылдардың да көлемін көбейте бастады. Одан бөлек жекелеген шаруашылықтар күздік бидайдың өнімділігін арттыруға ден қойған. Қырманын астыққа толтырып, мақсарыдан май сыққан Ақмая ауылының да бүгінгі тірлігі түзу. Осыдан үш жыл бұрын шаруасы шатқаяқтаған шаруашылық биылғы егін маусымында үздіктер қатарынан көрінді. Соңғы жылдары Сыр өңірінде күздік бидайдың көлемі өсіп, өнімі көбейгенін байқауға болады. Мәселен, өткен жылы бұл дақыл 2183 гектарды құраса, биыл 1000 гектарға артып отыр. Күздік бидай Қызылорда өңірінің оңтүстік аудандарында ғана егіледі. Ауа райы қолайлы Ақмай ауылында биыл аталған дақыл 330 гектарға себілді. Ресейдікмен бірге отандық сұрыптарды да аудандастырған шаруа қожалық тұқым жаңартуға ерекше мән беріп отыр. Күздік бидай енді бізде қазір стекловидный, красный водопад, наз үш сортымыз осы өзіміздің шаруашылық аудандастырылған егіліп отыр ғой. Өнімі былтырғы жылдары 20 центнерден, биыл да 20 центнерден келіп жатыр. Тұқым жақсы болмай, өнім жақсы болмайды ғой. Бізде енді екі жыл егілгеннен кейін ол өзі бірінші репродукция болып келеді. Екі, үш болғаннан кейін біз тұқымды қайтадан бірінші немесе элитасын алып қайтадан егеміз.
Биыл ақмаялықтар аймақтың басты дақылы күріштің әр гектарынан 71 центнерден айналдырған. Бұл облыс бойынша үздік көрсеткіштердің бірі. Мол өнім алуға ауыспалы егіннің де әсері бар. Сондықтан мақсары егуді де дәстүрге айналдырыпты. Тіпті оның майын сығып, ауылдықтарға тегін үлестіреді екен. Соңғы жылдар ғана шаруасына шырай біткен шаруашылық ауылға әлеуметтік тұрғыдан да көмек беріп келеді. Біз 10 мың бұрылымдай шөп таратып беріп жатырмыз. Сосын 20 тоннадай ақ күріш беріп жатырмыз, май беріп жатырмыз, 4 тоннадай май беріп жатырмыз. Сондай-сондай ауылдың нелеріне, жер үлескерлеріне жылда беріп тұрамыз, жаңа үлескерлердің жер үлесі есебінен. Ауылдың жастарына жасалып жатқан нәрсеміз, мына ауылдың жастарына мына спорт комплексін салып беріп жатырмыз, жекеменшік әріптестік есебінде. Былайша жастарды бұл спортқа баулудың нәрсесі алды. Жақсы дәрежемен жоғары деңгейде уже марапат алып келіп жатыр. Бұрын осы шаруашылықтың жері жаңағыдай кепілдікке банкіге қойылып кеткен тұғын. Ол міне соңғы 3 жылда ол қайтарылды. Ол кепілдік алынып, қазір жер өзі осы шаруашылықтың өзінің иелігінде. Міне сонан бері жұмыста жаңғырып келе жатыр. Сонан бері, соңғы жылдан бері ауылдың жағдайы жақсарып келе жатыр. Бүгінде жаңа спорт кешенінде 150 жас шынығып жүр. Болашақ бокс, күрес, тайквондо шеберлеріне барлық жағдай жасалған. Енді шаруашылық ауылдан күріш ақтайтын зауыт салуды жоспарлап отыр. Жаңа өндіріс іске қосылса, ауылдың тағы 20 тұрғыны тұрақты жұмысқа орналасатын болады. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы. Бұрынғы Семей сынақ алаңын ұлттық ядролық орталық мамандары 2021 жылға дейін толық зерттеп шығуды көздеп отыр. Себебі оның аумағы 18 мың шаршы шақырымды құрайды екен. Оған Израиль, Бельгия сияқты мемлекеттер емін-еркін сиып кетеді. Сынақ алаңында 40 жыл ішінде 456 ядролық жарылыс болды. 1991 жылы елбасы жарлығымен полигон жабылып, бүгінде мұнда жан-жақты зерттеу жүргізіліп жатыр. Толығырақ тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Құрылғанына ширек қасыр болған ұлттық ядролық орталық мамандары полигон аумағының жартысына жоғын зерттеп үлгеріпті. Ғалымдар 7,5 мың шаршы шақырымның тек 20 шаршы шақырым ғана мүлдем пайдалануға жарамсыз. 300 шаршы шақырымы өнеркәсіптік бағытта, қалғаны жан жақты пайдалануға жарамды деген қорытындыға келген. Небольшая часть из них, это порядка 10-20%. Жалпы аумақтың шамамен 10-20% мүлдем пайдалануға жарамсыз, бірақ біз осы жерлердің өзін тиімді пайдалануға көштік. Мәселен, бұрын жерасты жарылыстары жасалған балапан алаңында өскемендік бір мекемемен бірлесіп, өнеркәсіп қалдықтарын сақтайтын полигон аштық. Онда қазір 60 мың тонна қалдық сақтаулы. Болашақта оны кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Бұл былтыр ғана пайдалануға берілген жаңа зертхана. Мұнда полигон аумағындағы екі жүйемен қоршаған орта кешенді зерттеледі. 300-ге тарта қызметкердің 80% жастар. Солардың бірі Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің түлегі Жанат Байғазинов. Ол қазір озық құрал жабдықтар арқылы цитогенетика саласындағы тың әдіспен шұғылданып жатыр. Бұл фиш әдісі адам қанының құрамындағы осы сәуленің қандай деңгейде өткендігін анықтайтын әдістердің бірі болып табылады. Қазіргі таңда осы өңірде тұратын жаңағыдай 30-ға жуық адамның қаны зерттеліп, қуанышқа орай жаңағыдай көпшілік адамның сол сәттерде жаңағыдай үлкен доза деп айтамыз, дозаны алмағандығын дәлелдеп шығардық десек болады. Қазақстан әлемде ядролық қарудан өз еркімен бас тартқан жалғыз мемлекет. Ал Семей сынақ алаңы бүгінде адамзат баласы үшін ізгі мақсаттарды көздейтін жалғыз полигон. Сондықтан мұндағы ғалымдарда тыным жоқ. Келесі жылы ұлттық ядролық орталықта тағы бір жаңа нысан, қоршаған ортаны мониторинг жасауға арналған кешен пайдалануға берілмек. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Курчатовтан. Әзірге айтарымыз тамам, эфирде қайта жүздескенше.